Assalamu alaikum. Сәке, қалайсыз, амансыз ба? Сәке, ғалымжанмын ғой, Маңғыстаудан. Сәке, сізден сұрайын дегенім, өткенде жаңа неден? Мен YouTube-тан қарадым, Instagram, Facebook нелерін өшіріп тастап едім. ВК барлық зат өшіріп тастадым, әлеуметтік желі тек YouTube қарап жүрмін енді қазір. Сол YouTube-тан сіздің неңізді қарап едім. Видео обращение жасадыңыз ба или жаздыңыз ба есімде жоқ. Жаңағыдай консультация енді ақылы түрде болады деп жаңағыдай айттыңыз ғой. Бір консультацияңыз сәке қанша болады? Маған консультация беріңізші, сізге ақысын беремін иншалла. Проблема жоқ. Менде қазір қараңыз, қиярым мынандай аурумен ауырып отыр. Мынау деген жақсы түйіп тұрған қиярларым ғой, салып өнім беріп қазірше. Бірақ осындай пайда болды міне. Үй мынау деген қуратып жатыр жапырақты деген. Мынау не ауру? Сәке, айтсаңыз, консультацияңызға иншалла ақыңызды төлеймін. Каспи Голд нөміріңізді жіберсеңіз, мынаған не істеуге болады? Не себуге болады? Көрдіңіз ба, жапырақтар осындай болып бара жатыр, қараңыз. Көрдіңіз ба? Мынау не пятна мынау? Көрдіңіз ба, мынандай болып барады. Аллаға шүкір жақсы өнім беріп тұрған еді. Енді сол өнімді бермей қоя ма деп қорқып отырмын. Осыны қарасаңыз, сәке, хабарын айтыңызшы. Ақыл кеңесіңізді беріңіз. Ешқандай проблема жоқ. Ұялмай бір консультацияңыз неше теңге болады айтыңыз. Иншалла. Еңбек ақыңыз ғой. Ешқандай оқасы жоқ, айта беріңіз. Арасында ақыл кеңес сұрап тұрғанда да иншалла ақылы болса ақысын береміз. Болды болды сәке, түсіндім. Иә, жо жоқ, сіздің айтып отырғаныңыз өте орынды сәке. Ол негізі әлбетте әрбір еңбекке ақы сұрағанның оқасы жоқ қой. Өйткені алла тағала да барлық адамды дегенді ішетін жейтін қылып жаратты. Ол әрбір адам өзінің еңбегін сатады. Мысалы алып сатарлар бір жерден әкеліп екінші жерге қойып сатады мысалы үшін да. Ал сіз өзіңіздің ақыл кеңесіңізді сатасыз. Біздер мысалға стройка жасаймыз, біздер еңбегімізді сатамыз мысалы үшін да. Сол үшін ғой әрбір заттың өзінің ақысы бар ғой. Оны мен дұрыс түсінемін, ешқандай оқасы жоқ. Сәке, қайта білген ақыл кеңесіңізді үйретіп ақы алсаңыз, ол сізге біріншіден ол халық пайдаланады, екіншіден сіз де пайдаланасыз мысалға да. Ақыл кеңес беріп жатсыз, сіз ақысын алсаңыз сіз де пайдаланасыз. Оның ешқандай несі жоқ, оны халық дұрыс түсінеді деп ойлаймын. Қазір халықтың көп көзі ашылды ғой. Болат, болат, сәке, ешқандай проблема жоқ. Рахмет, сау болыңыз. Осы номеріңізде голд жоқ екен ғой сізде, сәке. Голд номер жіберіңіз.